Президенттің Егемен Қазақстан газетіне берген сұхбатын бағдарламалық мақала деуге болады, дейді ұстаздар. Өйткені сұхбатта қойылған сұрақ пен берілген жауаптың көптігімен ғана емес, қоғамда қызу талқыланып жатқан көкейкесті мәселелерді тұтастай қамтығанымен ерекшеленіп тұр. Ел президентінің елдегі өзекті мәселені көтере отырып жасаған аңдатпасы аса маңызды деп отыр. Президент мемлекеттік саясаттың негізгі бағыттары бойынша күн тәртібін айқындап, бағдарын нақтылап берді. Біз үшін мемлекет басшысы ішкі саясат және идеология саласына қатысты айтқан ой-пікірі мен белгіленген басымдықтары аса маңызды, дейді ағартушылар. Ең басты осы сұхбаттан біздің оңғанымыз, еліміздің азаматтары, ел басқарып отырған азаматтардың барлығы да құқықтық мынау сауаттылықты арттыру мен құқықтық жауапкершілікті мемлекет тарапынан ары қарай күшейе беретіндігі, яғни бұл мемлекет басшысы айтқан әділетті Қазақстанды құру жолындағы құқықтық негіздерді толық қоғам болып меңгеру керектігін анық аңғартып отыр. Айтуынша мемлекет басшысы сұхбатта бірқатар бастама мен жобаның жай-жапсарын жеткізіп, аңдатпа жасады. Ұлттық құрылтайдың кезекті отырысының өтуі елдің саяси болмысын бағамдайды. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты жазаны қатаңдатудың қолға алынуы өзекті мәселе. Еліміздің экономикасының дамуындағы мол мүмкіндіктерді мынау шынайылыққа, шындыққа айналдыру мақсаттары қойылып отырғандығы айқын болды. Оның ішінде мен бір нәрсені ерекше атап өткім келеді. Ол 2029 жылға дейін еліміздің мына ішкі жалпы өнімін екі есе арттыру, мысалға жолдауда айтылған биылғы өткен жылғы қыркүйекте айтылған жолдауда айтылған мақсаттардың жүзеге асатындығын мен өзім бағамдап байқап отырмын. Қасым Жомарт Тоқаевтың тақырыпқа шығарылған «Біз озық ойлы ұлт ретінде тек қана алға қарауымыз керек» деген сөзі барлық идеяның өзегі. Жалпы алғанда бұл сөз президент жүргізіп отырған идеологиялық бағыттың шағын формуласы, дейді аға буын. Перизат Биназарқызы, Әли Мәлік, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.